Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Френзи. Достар, бүгінгі видеода біз Дамирді 3 жыл бұрын өлтірген үш адамды іздейтін боламыз. Сендер бос қарап отырмай, арнаға тіркеліп кетіңдер. 1000 подписчикке аз ақ қалып, соны жеткізіп тастаңдар. Ал біз видеомызға кеттік. Так, бірінші аккаунтымыздың ID осы, 30 күн бұрын кірген, тастап кеткен екен. 69-шы уровень, өте керемет, дерзкий сет құрып қойған. Қолында Скардың олдовский бар екен. Так, русский регион, 7772 екі лайк бар екен. Дерзкий аккаунт. Так, сезон аяқ сезондарда ойнаған. Короче, қазір көрсетемін. Так, гильдиясы мынандай, заброшка екен. Аккаунтымен қоса гильдиясы да заброшка қалыпты. Так, осындай сезондарда мастерге екі рет жеткен екен. Так, өте керемет. И бізде келесі аккаунтымыз, так, короче, осы. Так, 61, қандай? Так, 49, 87, 27, эга, екі екен оны айтпақшы, шатастырып алдым. Так, 4 күн бұрын кірген, әлі ойнайды екен, анда санда кіретін сияқты. Так, аккаунты дерзкий сияқты, нормальный аккаунтты, бірақ ботский сет құрып қойыпты. 66-шы уровень, пропусктарды алмаған онша. 4793 лайгі бар екен. Бес рет мастерге жеткен, жетінші сезонда да жеткен даже, өте керемет. Алты мен жетіде де жеткен, тоғызыншы сезонда да жеткен. Олдовский адам екен, осыдан көруге болады. Так, короче, осындай аккаунт. Ал енді біз келесі аккаунтымызға кеттік. Так, енді бізде келесі аккаунтымыздың ID осы, короче. Так, 14, и потом қандай? Так, 64, 31 и 39, 80. Короче, осы адам ID-ін жазсаңдар болады. 30 күн бұрын кірген, тастап кеткен екен. 63-ші уровень, өте керемет. Так, о, Сайонара ой, дерзкий сет құрып қойыпты, достар. Ема, менде киімдер ашылмаған сияқты че то. Мен өткен алдында бір белгілі себептермен Free Fire'ды өшіріп, қайтадан тартқан болатынмын. Пропусктар өте керемет, біраз пропуск алған. Және де бізде аккаунты заброшенный екен, тастап кеткен. Так, алтыншы сезон мастерге жеткен по рейтинг. Так, 21-сезонда бір реттен жеткен КБ рейтинг и мастерге. Так, қолына двухстволка ұстатып алыпты, өте керемет. Короче, достар, осы видео ұнаса, арнаға тіркеліп кетіңдер. 1000 подписчикке аз қалды, жеткізіп тастайық. Всем давайте, удачи!